Ауа райының күрт нашарлауына байланысты еліміздің 6 өңірінде төтенше жағдай режимі енгізілді. Құтқарушылар тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс жүргізіп жатыр. Елордада қатты боран соғуына байланысты барлық мектептер мен колледждерде сабақтардың тоқтатылғандығы белгілі. Желдің екпіні секундына 20 метрден асады. Жолдар жабылған, көшелер мен жаяу жүру қиын. Орын алған жағдайларға орай төтенше жағдайлар комитеті қандай жұмыстар жүргізіп жатыр? Аймақтардағы ахуал мен қар құрсауынан құтылғандар жайында айтатын боламыз. Сіздермен бірге басты тақырып. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Өздеріңізбен бірге Мейрамгүл Мәдәлі. Және бүгін біздің студиямызда қонақта Нұр Сұлтан қаласы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Бауыржан Сыдықов мырза. Қош келдіңіз бауыржанымызға, студиямызға. Ардақты ағайын, естеріңізге бірден сала кетейік. Біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Сол себепті экранда көрсетілген WhatsApp номерлеріне хабарласып, өз бастарыңыздағы мәселелеріңізді немесе сіздер толғандырған көкейтес сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Біз жауап беруге тырысамыз. Бар жоғы 20 минут қана уақытымыз бар. Сондықтан Бауыржан мырза, ең басты мәселе осы төтенше жағдай жарияланғанға дейін де бірнеше рет хабарландыру айтылды. Күнде келіп жатыр 112-ден SMS. Бірақ тіпті мынау қалааралық жолдарында жабылғаны жайында хабарламалар келіп жатыр. Бірақ 150 көлік мысалы мынау Ерейментау мен Нұр Сұлтан қаласының 110 км жерде қалып қойды. Қардың құрсауының астында. Мынау кеше өзіңіз білесіз, Бурабай мен Астананың арасында қанша көлік тұрды? Қалай шығып кеткен бұл көліктер? Жолдар кезінде жабылмай қалды ма? Жоқ, былай болады, Мейрамгүл. Дұрыс, халық дұрыс түсіну керек. Бізде жаңағы дауыл ескерту болған кезде, ол жерде қаладағы тұрып жатқан, елді мекен тұрып жатқан халықтарға сол дауылды ескерту келеді ғой, мынандай жағдай болады деп. Сол жағдайға қарап, біздің халық өзі іс-әрекет жасай білу керек. Ең бірінші, егер ұзақ жолға шығатын болса, ол жолдан бас тарту керек. Неге? Себебі дауылды ескерту алып отыр. Ал енді жаңа қалай шығып кетеді деп отырғаныңыз, бізде жаңағы егер дауылды ескерту келген кезде жол әлі жабылған жоқ. Жол жабылған жоқ әлі. Жолдың жабылуын және жолды жабуды бізде екі қызмет шешеді. Ол бірінші сол жолды, жолға қызмет көрсететін, жол тазалайтын қызмет. Екіншісі сол жолға қарайтын полиция қызмет бар бізде. Сол екеуі келісіп шешім қабылдайды. Солған дейін егер біраз уақыт болып жататын болса, сол кездегі жаңа өтіп кеткен көліктер әрине ол жарты жолға барып қалады. Сол кезде олар сол жолда қалып отырады. Енді жаңа мен айтып отырғаным бастап неге? Дауылды ескерту алды ма? Жаңа біздің жүргізушілеріміз дауылды ескерту келді, мен қаладан шықпай күте тұрайын деген шешім қабылдау керек. Міне мәселе сонда. Жеке азаматтардың жауапкершілігінде мәселе. Енді қараңыз, басқа елдерде егер біз алатын болсақ, мысалы Дания елі бар. Дания елінде, ожақты өздеріңіз білесіздер, осындай құқықтар оларда да болып тұрады. Мысалы, біздің сонда барып келген елдестеріміз, жерлестеріміз біледі. Егер жаңағы дауылды ескерту сізге келетін болса, сіз кеш сағат 6-ға дейін егер үлгеріп қайтып өзіңіз нөміріңізге келмейтін болсаңыз, онда сізге әжептеуір айыппұл салады. Тіпті мұндай жағдайлар да бар. Енді қараңызшы, бізде қалыптасқан жағдай бойынша жаңа ғана әлеуметтік желілерден оқып жатырым. Мынау 110 км жерде Нұр Сұлтан қаласынан көлік тығыны тұр. Оның ішінде үлкен автокөліктер бар әсіресе. Олар жазып жатыр, 3 күн болды, бізге ешқандай көмек жеткен жоқ дейді. Қазір төтенше жағдай жарияланғаннан кейін әсіресе жеке әскери бөлімнің қызметкерлері осы процеске араластырылып жатыр ма, қосылды ма ол кісілер, жаңа кісілерге көмек неге жетпей жатыр? Жақсы, өте жақсы сұрақ, Мейрамгүл, рахмет. Жаңағы сіздің 110 км деп айтқандарыңыз, 110 шақырым деп айтқаныңыз өте дұрыс. Ол жерде Ерейментау ауданы бар, Ақмола облысының. Енді мына жерде біз бір нәрсені ажыратып алуымыз керек. Нұр Сұлтан қаласының төтенше жағдайлар департаменті Нұр Сұлтан қаласына және сол қаланың айналасында 50 шақырым жерге қызмет жасайды. Ал жаңағы сіз айтқан 110 км деген ол жақта тура сондай Аттас Ақмола облысының төтенше жағдайлар департаменті бар. Біз ол әріптестерімізбен сөйлесіп отырмыз, қарап қазір ғана мен тағы сөйлестім. Жаңағы Ерейментау ауданындағы ол жаңағы немен екі елді мекеннің арасында тұрған Новомарковка мен екінші елді мекен арасында тұрған ол жерде 200 емес, шындыққа сәйкес келмейді, 89 үлкен жүк көліктері, олардың бәрін қазіргі таңда сол Торғайға жеткізіп отыр. Торғай мен Ерейментаудың арасында ешқандай қауіп жоқ. Қалған бір 5-6 жеңіл автокөліктер бар, олардың ішінде жүргізушілер жоқ. Сол үшін жаңа уже сіз айтқан ақпарат, көріп отырсыз ғой, ақпараттық заманда өмір сүріп жатырмыз, сәл
сайын ауысыватыр дейсіз ғой, иә? Жағдай былай айтқанда бір ары кетсе 5-10 минутта өзгеріп жатыр. Сондықтан сіз айтқан жаңағы ақпарат ол уже сол біздің әріптестерімізбен атқарылып, көмек көрсетіліп тасталған нәрсе. Жақсы. Онда екінші жол мынау Бурабай қаласы мен Астана қаласының ортасындағы ақылы жол, иә? Осы ақылы жолдың жағдайы қалай қазір? Мұнда қарасында қалғандар бар ма? Қазір ол жолды өзіңіз білсе жабық тұр. Әрине, жолдың әрбір бөліктерінде, әр жерлерінде қар жауып қалған бөліктері бар. Жаңалды осы түске дейін сол екі ортада тұрған 170-ден астам автокөлікті сол Ақмола облысының төтенше жағдайлар департаментінің бастығы және департамент полицияның бастығы өздері алып келіп қалаға кіргізді. Оны өзіміздің ішкі істер министрі генерал-лейтенант Тұрғынбаев та қарсы алды. Ол жерде бізде болдық. Қазіргі таңда жолда қалып кеткен ешқандай көлік адам ол жерде жоқ. Қазіргі таңда енді тек қана сол жолды жақсылап тазалау мәселесі тұр. Жақсы, онда қаланың ішіне оралсақ, иә, жаңа сауалда айтып өттім. Мынау әскери бөлімнің азаматтары төтенше жағдайдың жариялануына байланысты өз қолғабыстарын тигізіп жатыр ма? Жалпы ол кісілердің тарапынан қандай да бір күш көмек тартылды ма деген сауалға жауап беріңіз. Рахмет, жаңа мен осы сұрақты сәл қамти алмадым. Қазір енді айтып кетейін. Әрине, бізде Нұр Сұлтан қаласында төтенше жағдай жарияланған, бірақ жарияланбас бұрын да ол мәселе бізде қаралды. Қазір енді жарияланғаннан кейін, қазір мынау бізде ұлттық ұлан деген өзіміздің әскери бөлімше бар. Сол бөлімшеден 100 адам жұмыс жасап жатыр, 4 техника жұмыс жасап жатыр. Одан кейін мынау қорғаныс министрлігінен 6 БТР берілді, 3 МТЛБ деген бар, кішкене шағын танкілер, жеңілдетілген танкілер. Солар жұмыс істеп жатыр, олардың бәрі сол жаңағы біздің Нұр Сұлтан қаласының айналасындағы жолда қалған, жолда тұрып қалған жаңағы көліктерді шығаруға көмектесті. Қазіргі таңда 6 БТР өздерінің расположениесіне, өздерінің әскери бөлімшелеріне барды, а жаңағы 3 МТЛБ қазіргі таңда 3 бағытта жұмыс атқарып жатыр. Оның екеуі арнайы жаңағы қазіргінің өзінде осы уақытта жұмыс атқарып жатыр, біреуі қазір енді резервте тұр. Неге? Себебі қазір басқа жолдар бойынша именно сол жаңағы МТЛБ-ның атқаратын жұмысы әзірге жоқ. Дайын болған кезде, уақыт жұмыс пайда болған кезде міндетті түрде ол баратын болады. Бірақ қараңызшы, оны сұрап жатқан себебім, байқасаңыз қазір жалпы қаланы өзіңіз көріп отырсыз, қардан тазалап техника болсын, мынау әкімшіліктің тарапынан болсын, азаматтар үлгермей жатыр, иә? Өйткені бірінің үстіне бірі боран қайталанып жатыр, қар тағы түсіп жатыр деген сияқты. Тіпті тазаланған күннің өзінде негізгі жолдар, ал енді оның шетінде үйілген қар, ол бір боран соққан кезде қайтадан сол жолға келеді, иә? Мынандай сауал. Сіздерде жаңа жоспарланған алдын ала техника азаматтардың көлемі, яғни дәл осындай ауа райына жеткіліксіз ғой. Неге сол әскери бөлімнің азаматтарын тартпасқа, осы қаланың ішіндегі қарды тазалауға, жолдарды тазалауға? Енді бұл халықтың пікірі, менің де сол халықтың пікіріне қосыламын. Техниканың жалпы осы салада қызмет ететін азаматтардың күші жетпей жатыр қазір. Жақсы, Мейрамгүл, өте жақсы сұрақ. Енді былай қараңыз. Бұл жерде біз бір нәрсеге назар аударуымыз керек. Төтенше жағдай жарияланғаннан кейін сол ауданның немесе қаланың, былай айтқан кезде қазір қала әкімі сол төтенше жағдайды жою жұмыстарының басшысын тағайындайды. Ол қазір сол басшы тағайындалған, сол басшының шешімімен жаңағы сіз айтқан адамдар бәрі осы жұмысқа жұмылдырылады. Неге мен жаңа айттым, ол жаңағы біздің әскерлер жұмыс істеп отыр, соның арқасында ол жұмыс істеп жатқан нәрсе. Енді қазіргі таңда ішкі істер министрі экономика министрлігімен келісіліп, қазіргі таңда бұйрыққа қол қойылды. Бізде өзіңіз білесіздер, ұсталмайтын қор деген бар. Сол ұсталмайтын қордан қазіргі таңда жеткіліксіз осы жол тазалайтын инженерлік, басқа да техникалар бөлімді. Енді қазіргі таңда олар біздің еліміздің әр жерлерінде орналасқан өңірлерінде, соларды қазір біз қалаға жеткізумен айналысып жатырмыз. Ол бірінші. Техниканы. Ол бірінші. Екінші. Шамамен қанша техника келуі мүмкін, айта аласыз ба? Қазір ұзын саны тек қана ол жерде техника емес, тағы жаңағы оборудованиесі бар, басқа нәрсе бар, жаңағы сол ұзын саны, материалдық техникалық, былай айтқанда бағандар деп айтады, сол бағандардың 152 данасы біздің осы Нұр Сұлтан қаласына келіп жетуі керек. Сонымен қазір біз айналып жатырмыз, осы бір қысқа мерзімнің ішінде біз оларды жеткізуіміз керек. Қазір бізде
жаңағы әкімнің жеке парақшасынан көріп отырмыз, мыңға жоқ техника қызмет етіп жатыр қаланың ішінде. Мыңнан артық даже. Мыңнан артық. Бірақ дегенмен үлгірмей жатыр. Осындай көлемдегі қар түседі деп қандай да бір болжамдар жасалынады шығарсыз дегенмен алдын ала. Болжамдар болды ма? Ол болжамды төтеншілер департаменті жасамайды. Ол болжамды жасайтын өзі, иә, гидромет бар арнайы. Сіздер алып отырады шығарсыздар алдын ала. Мәліметтерді алып отырамыз. Әрине, ондай мәліметтер біз бұған дейін жаңағы осындай қыс қарлы болады деген ондай мәліметті алған жоқпыз. Неге? Себебі ол кісілер ұзын, ұзақ мерзімдегі болжамдары олардың көбінесе ол кісілер бере бермейді. Неге? Себебі оларда көбінесе қысқа мерзімді болжамдар беріледі. Сол қысқа мерзімді болжамдары әрине тура келіп отырады. Сол қысқа мерзімді болжаммен біз жұмыс істедік. Енді айтатын нәрсе, әр қыс басталар кезде бүкіл республикада бізде сол қысқа дайындық ретінде қыс 2019, қыс 2018 деген сияқты оқу жаттығулар өтеді. Сол оқу жаттығуларда біз өзіміздің күштер мен құралдарды, оның ішінде тек қана төтеншілер департаменті саласы емес, тек қана жаңағы ішкі істер министрлігі емес, бүкіл осы салаға қатысы бар әкімдіктер, олардың құрамындағы басшылықтар, басқармалар солардың дайындығын зерделеу үшін осы оқу жаттығу өткізіледі. Сол оқу жаттығу өткізген кезінде бұлардың бәрі бағаланған болатын. Әрине, бұлай егер қарайтын болсақ, қазіргі таңда біз айтуымыз керек, егер олар дайын болмаған күнде, қазір бүкіл елді мекендерде коллапс болу керек еді. Мен ойлаймын, олар өздерінің жұмыстарын тиянақты атқарып жатыр, жеткілікті атқарып жатыр, бірақ біздің халқымыздың, азаматтардың тарапынан түсінушілік керек. Неге? Себебі көп жерлерде бізде жаңа көліктерін қойып қояды. Көліктерін мысалы жолдарда тастап кеткен. Қазір таңнан бері біз бүкіл Нұр Сұлтан қаласының айналасындағы сондай тастап кеткен көліктерді шығарумен әлек болып жатырмыз. Неге? Себебі адам кезінде дауылды ескертуді алды, оны ескермей, оны тыңдамай жолға шықты, шыққанмен қоймай оны сол жолда өзінің көлігін тастап кетті. Ол қазір енді жолды тазалайтын жол тазалау көліктеріне кедергісін келтіріп жатыр. Мәселе сонда, көрдіңіз ба? Техникаға кедергісін келтіріп жатыр. Енді адам шығыны қандай да бір болды ма дәл осы күндердің аралығында? Мейрамгүл, шүкір деп айту керек, бүгінгі таңға дейін адам шығыны болған жоқ. Бірде бір адамды біз өлімге берген жоқпыз. Ол өте үлкен жетістік деп санаймын. Ал енді 23 қаңтардан бастап бүгінгі күнге дейін төтеншелер департаментінде 1020 адам құтқарылды. 1020 адам. Оның ішінде 46-сы жас балдар. Тағы да жүкті аналарымыз бар. Сол жүкті аналардың ішінде екеуі осы Нұр Сұлтан қаласына аман есен жеткізіліп босқанып отыр. Біреуі ол, біреуі қыз тауып отыр. Сонда мен қазір айтамын. Боран, біреудің атын Борангүл қою керек қой. Солай болып шығар. Біз сонда айта аламыз еркінді 1020 плюс 2 деп. Дұрыс қой. Неге? Себебі 1020 тағы 2 адам бізге дүниеге келіп отыр. Қатарымызға. Иә, дұрыс айтасыз. Жақсы, енді жаңағы қазгидрометтің өкілі жоқ өкінішке орай, қазір біздің студиямызда, сондықтан сізден сұрауға тура келеді. Жалпы ауа райының қолайсыздығы қанша күнге созылуы мүмкін, және жалпы төтенше жағдайлар жағдайы қанша күнге созылуы мүмкін? Бірінші жаңа сұрағыңыздан бастайық, ауа райы қандай болады? Әрине, біз болжамды қысқа мерзімді жаңа айтқан алып отырмыз. Қысқа мерзімді болжам бойынша 31 қаңтарға дейін ауа райы құбылмалы болады, бірақ бүгінгі 28 қаңтар түнінен бастап, 29 күні біздің осы неге Нұр Сұлтан қаласына, осы өңірге аяз келеді. 18-20 градус аяздан басталады 29-на, 30-на ол 25-26-ға дейін жетуі мүмкін. Аяз келді деген сөз, демек дауыл басылады деген сөз. Дауыл бізде қазір именно жылы ауаның әсерінен болып отыр. Дауыл басылса, ауа райы аяз болса да, дауыл басылса, бізге жұмыс істеуге қолайлы жағдай туады деген сөз. Бұл қай уақыттан бастап дедіңіз? Бүгінгі түннен бастап аяз басталады. 31 қаңтарға дейін сондай болады. Бірақ жаңағы босаңсуға болмайды, тоқмайын сөге дейді қазақ. Ақпан айының ішінде қайтадан осындай дауылды күндер қайталануы мүмкін. Оған біздің еліміз, халқымыз дайын болу керек. Дайын болу қажет дейсіз, иә? Жақсы. Жаңа көрермендердің тарапынан келіп жатқан бірнеше сауалдар бар, солардың біреуіне тоқтала кетейік. Кишедина көшесіндегі аулада адам жүргісіз, қар тау болып жатыр. Өрт бола қалса машина келе алмайды, жедел көмек машинасы келе алмайды. Осыны қолға алсаңыздар дейді. Меніңше бұл барлық
барлық жергілікті жерлерде, оның ішінде мысалы, әсіресе мынау қаланың шетіндегі аймақтар бар ғой, мысалы, Талапкер, Восточная Ильинка деген сияқты аймақтарда мүлдем тазаланбаған, әл техника жүрмеген аудандар бар. Осы аудандарға кім жауапты және егер осы жағдайда бір төтенше жағдайлар болып қалса, қайда хабарласуға жет деген сауал. Төтенше жағдай болып қалса, қайда хабарласуды мен ойлаймын, біздің уже азаматтарымыз халық біледі. Әрине ол 101 телефоны, әрине 112 телефоны, 102, 109 телефондары, соның бәріне хабарласуға болады. Ал енді жаңағы көше дина бойынша өзіңіз айтып отыр, ол тек қана ол жерде емес деп. Әрине өзіңіз оған жауабында айтып кеттіңіз, қар жаңағы үсті-үстіне жауып жатыр деп. Енді жаңағы айтатын нәрсе бұл жерде, бұл төтенше жағдайлар департаментінің жауапкершілігінде емес, ол қала әкімдігінің жауапкершілігінде. Қала әкімдігі өзі жыл сайын ол жаңағы жолдарды тазалауға конкурстар, тендерлер өткізіп, ол жерге мердігерлерді алады, сол мердігерлердің атқаратын жұмысы. Енді бұл жерде айтатын нәрсе, биыл өзіңіз білесіз, біздің президентіміз 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялап отыр. Сол еріктілер жылында мен қазір айтамын, осы 23 мен осы 20 қазіргі 7-ші қаңтар аралығында тек қана Нұр-Сұлтан қаласында 13 мыңға жуық еріктілер осындай жұмыстарға тартылды. Ол деген өте қуанышты жағдай. Жаңағы біздің айтып отырған қандасымыз, осы мәселені көтерген қандасымызға мен соны айтар едім. Ертең мысалы алдымызда сенбі келе жатыр. Неге бүкіл қалалық сенбілік бізге ұйымдастырмасқа? Неге біздің осы Нұр-Сұлтан қаласындағы азаматтарымыз қолдарына күрек алып көшеге шықпасқа? Бұл біздің сүйікті отанымыздың жалғыз ғана елордасы емес па? Сол елордаға неге біз көмектеспеске? Әркім шығып өзінің ауласын тазаласын дейсіз ғой, қысқасы. Неге солай болса қандай тамаша болар еді? Меніңше тазалап жатқан сияқты, бірақ мынау ендігі бір мәселе туындайды, ол тазаланған қарды қаланың ішінде өте көп қар жатыр, көп көлемде. Ертең өзіңіз білесіз, көктем келсе су тасқыны болу қаупі бар деген сияқты. Осы қарды сыртқа шығару мәселесі қолға алынатын шығар. Бірінші сауал, екінші сауал, елорданың айналасындағы өзен көлдердің қазіргі жағдайы бақылауда ма? Өте жақсы сұрақ, рахмет, Мейрамгүл. Жаңа қарды шығару бойынша, қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, бізде Нұр-Сұлтан қаласының айналасында қар шығаратын 6 полигон бар. Ол 6 полигонның бүгінгі таңда 2-і толып отыр, қалған 4 полигон жұмыс істеп жатыр, қосымша тағы да 2 полигон ашылып жатыр. Енді бұл жерде тағы біздің азаматтарға айтатын жақсы мүмкіншілік, бұл жерде біз айтып кетуіміз керек, егер сіздердің елді мекеніңіз жанында немесе үйлеріңіздің жанында қарды жиып жататын болса, одан қорқатын ештеңе жоқ. Неге? Себебі, бірінші, қазір жаңа қарды тазалап жатқан көліктердің жүретін жолын қысқарту мақсатында қазір олар сол жақын жерге тасып жатыр. Ертең көктемге жақындаған кезде ол қардың бәрін біз елді мекеннен ұзағырақ басқа жаққа шығаратын боламыз. Соны халық бірінші түсіну керек, дұрыс түсіну керек. Екінші жәндесін айтқаныңыз, өзен көлдердің жағдайы. Қазір таңда өзен көлдер жағдайы штаттық режимде, орысша айтады, спячка деп айтады. Ешқандай жаңағы бір таситын немесе оның бір көтерілетін ондай жағдайы жоқ. Оның бәрі ертең наурыз айына жақындаған кезде басталатын нәрсе. Сосын айтатын нәрсе, қазір біздің өзен көлдердегі мұздың қалыңдығы 43 сантиметрді құрап отыр. Ол біздің азаматтарға деген қауіпсіз жағдай тудырып отыр деген сөз. Бірақ егер біздің азаматтарымыз жаңағы балық аулауға баратын болса, немесе өзінің көлігімен сол мұздың үстіне шығатын болса, онда абайлау керек. Неге? Себебі бір адамды көтеріп тұратын мұздың қауіпсіздігі ол 20 сантиметрді құрайды. Ал бұл жерде 43 сантиметр. Жақында біздің азаматтарымыз топтасып шығатын болса, орысша айтқанда в группе если будут выезжать, онда қауіп төндіретін болады өздеріне. Сол жағын ескерсе. Жақсы. Көрермендер тарапынан келген тағы бір сауал. Қарағанды тасжолына байланысты. Қашан ашылуы мүмкін деген сауал. Астана Қарағанды бағыты. Қазіргі таңда ол жолды пәлен сағатта ашылады деп айтуға болмайды. Неге? Себебі барлық Нұр-Сұлтан қаласынан шығатын 6 қақпаның бәрі қазір жабық. Ол тазаланып жатыр. Жаңағы мен айтқан мәселе онда да бар. Жолда қалған көліктер, тастап кеткен көліктер деген сияқты. Ол жерде жолды тазалайтын қызметтерде жұмыс істеп жатыр. Әкімдік тарапынан да жұмыстар атқарылып жатыр. Құтқарушылар, полициялар, басқалар да жұмыс істеп жатыр. Қазір сабыр қылып күту керек. Жақсы. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс айтқым келеді. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көп рахмет. Ардақты ағайын, өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болайық.